Тараздың апайтос жігіттерде намысты қолдан берген жері жоқ. Жамбыл облысы әсіресе ұлттық спортымызды кеңінен насихаттап жүрген аймақтардың бірі. Бұл ретте Әулиеата кәсіпқой клубының шоқтығы биік. Талай дүбірлі додаларда топ жарып жүрген команда осы күнге дейін шын мықтыға тұсау жоқтығын дәлелдей білген. Күні кеше ғана Қызылорда облысында өткен жастар чемпионатында да әулиеталық жастар командасы ел чемпионы атанып келді. Әулиеата кәсіпқой клубы 1999 жылы құрылған. Содан бері атауы сан мәрте өзгеріп, түрлі кезеңдерді басынан өткерді. Десе де клуб жабылған жоқ. Керісінше құрамы кіл мықты сайыпқырандармен толықты. Бүгінде 100-ден аса қарым қабілеті мықты жігіттер, жас ерекшеліктеріне қарай ересектер, жастар және жасөспірімдер тобына бөлініп жаттығады. Сондай-ақ ұлттық спорттың 7 түрінен кіл мықты саңлақтарды дайындап биіктерді бағындырып жүр. Көк бар, аударыспақ, теңгілу, жамбату, содан кейін жаңағы асық ату, тоғызқұмалақ, саятшылық. Бүркітшілер. Енді біз алдында тек қана ат спорты деп аталатымыз, ат спорты болын тек қана аттың үстіндегі спортты дамытқамыз. Содан біз атауымыз өзгертіп, ұлттық спорт түрлерінен кәсіби клуб болып өзгертілдік. Әулиеата кәсіпқой клубы бүгінгі күнге дейін 3 халықаралық дәрежедегі 4 еңбек сіңірген 80 спорт шеберін тәрбиеледі. Ұлттық құрама сапында 4 жерлесіміз төл спортты төрге оздырып жүр. Солардың бірі Құрманбек Тұрғанбек. Жастар арасында ұлттық құраманың бас бапкері бүгінгі күні жастардың ұлттық спортқа деген қызығушылығы артқандығын айтады. Жастардың қызығушылығы өте мол. Қазақстан чемпионаттары болады, фестивальдер болып жатыр жастардан. Қазіргіден де осы 15 күн ішінде біз жастар арасында Азия чемпионатына дайындалып жатыр. Бұл жерде 50-ге жуық бала іріктеуге келді. Соның ішінен 12 бала іріктеліп, Қазақстан намысын қорғаймыз бұйыртса. Атқа баланы таңдаймыз. Баланы атқа таңдамаймыз. Өйткені ана бала өзінің тақымына жағады былайша айтқан кезде. Тақымына жаққан атты ғана істете алады, шаптыра алады. Ал басқа атқа мінгізсеңіз ол басқаша ойын көрсетеді. Ұлы дала төрінде атқа міну мәдениетін терең меңгерген қазақ халқы үшін ұлттық спорт ойындары қанымызға жат емес. Қазір өңірдің 3 ауданының спорт мекемелерінде ат спорты бөлім болып ашылды. Енді тайды тақымдап мініп атақты шабандоз атанатын жастардың да қатары көбейетін ақиқат. Қырмызы Жексенбек, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, қорытынды жаңалықтар.